Адамның ағзасына қандай бүгін витамин керек, қандай строительный материал керек, белок керек па, бәрі осының ішінде бар. Одан кейін бізге бір қуанышты хабар, бұны қайталап алған кезімізде 15.500 теңгеге тіркеле салып, мынаны уже 3000 теңгеге ала аламыз. Бұны 3 жасар балаға да беруге болады. Сосын қазір болады ғой, көп адамдарда, мысал десе, жаңағы ұл балдар не қылады, жаңағы нет. Енді нормально болды ма, Менар ханым? Естіліп тұрмын ба? Менің даусым келіп жатыр ма? Екінші біздің қосып атқанымыз бұл пробиотик. Пробиотик дегеніміз ас қорыту қабілетін дұрыстайды, бір. Екіншіден мына запор болмауымызға 2. Үшіншіден тағы да мен ана жолда орыс тілінде өткізгенде айтқам, тағы да айтамын. Бізде блуждающий нерв деген бар. Ми мен шекті қосып тұратын. Сол егерде шекте воспалительный процесс жаңағы дұрыс болмай тұрса, жағы миға әсер етеді, содан бізде шаршау қабілеті, немесе жаңағы көңіл күйіміздің түсіп кетуі, дым ешнәрсе керек жоқ, көңіл күй болмай ешнәрсе жасағың келмей қалатында бәрі осы шекпен, тоқшекте ғой иммунитет вырабатывать етсін. Міне сол аш-шек, тоқшектің жұмысын дұрыстайтын осы біздің пробиотик. Содан кейін қараңыздар, Құдай сондай жаратқан Варсинки дейді. Тоқшектің осындай түгі, осылай жұмыс жасап тұру керек, міне. Осылай жұмыс жасағанда жаңағы керек емес малағымыз шығып кетуіміз керек еді. А бізге сол істемегеннен жаңағы немесе шығатады, немесе жаңағы іш өтеді, осы жаңағы түгі жұмыс жасамағаннан. Міне соның жақсы септігін тиеді. Енді қараңыз, неге біз бірге береміз? Себебі мынаның ішіндегі бактерия мынаның қорытылуына ағзаға керегіне көмектеседі. Содан кейін бізде депо деген клетка бар, яғни сол жерден керек витаминді ағза әр жерге алып кетеді. Сол деподағы сол депоны жөндейді да, сөйтіп сол жасушаның ішіне жаңағы депо клеткаға мынау 37 витамин бар мынаның ішінде. Осының бәрі соның жаңағы депоға жиналуына септігін тигізеді. Енді әрине біздің өте керемет дүниеміздің бірі мынау НАТО. Бұл давлениені, яғни қандың қандайда ауруына септігін тигізетін осы өнім. Антибиотик ішіп атсаңдарда, мынау өте жақсы шығарады. Антибиотик адамның ағзасына зиян. Қараңыздар, егерде адам гормональный немесе антибиотик салса, 5 жыл өмірі қысқарады дейді. А біз қанша антибиотик ішеміз? Міне соны неге шықпай қалады себебі? Босқа дрожжи болады дейміз ғой. Міне осыған өте тамаша дүние. Онымен қойма, міне қанды дұрыстайтын натокинезе деген, бұл Жапонияда өсетін сондай бір шөп. Хиросима Нагасакидің кезінде қанша білесіздер ғой, қанша адам жапондықтардың аман қалуына осының ішіндегі шөп натокинезе соған себеп болды аман қалуымызға дейді. Неге? Себебі солар сол шөпті жеген еді. Міне сомен жасалған, оның үстіне қоймай, бұның үстіне тағы да не қосқан? Бұған жаңағы красный дрожжи дейді, из красного риса. Яғни қандың құрамын қышқыл, жаңа кислая среда дейміз ғой, клетке, когда кислая среда, содан ауырамыз. Сол сілтелі ощелачивать етеді жаңағы жасушамызды. Соның септігіне қандайда ауруға өте тамаша. Сол инсульт болсын, инфаркт болсын, натокинезе не істейді? Тромбты рассасывать етеді. Біз білмейміз қайсымызда мида тұрма, қан ұйып, қай жерімізде. Соны жояды. Бұны енді бірінші алған кезде бір-бірден ішіңіз, бір аптадан кейін екеуден ішіңіз, бір-бірден екеу. Содан кейін барып қой. Мен ойлаймын. Себебі өте мықты нәрсе. Қандай инфекция бар, сөздің қысқасы, он работает с кровью. Бүйрек болсын, бауыр болсын, барлық қан дұрыс болса,
барлық адамның 12 мүшесі бар ғой, ағзасы, бауыр болсын, бүйрек болсын, көк бауыр болсын, жұмыс жақсы жұмыс жасайды. Сол себептен мынаны алғандарыңыз дұрыс. Кімге болса да, қазір жасы болсын, кәрісі болсын, бәрінің қаны қою. Егер де өт жолы қисайған болса, өті жоқ болса, немесе жаңағы өт толып қалған болса, қоюланған болса, міндетті түрде қан қою. Міне соған өте тамаша дүние. Содан кейін бізде кардицепс деген өніміміз бар. Ол кардицепс негізінде 21 ауруға шифа ғой. Ал енді біздің кардицепс, жаңағы президентіміз айтты, біздің кардицепс деді, нарықтағы кардицепстен бөлек, себебі бізгі лабораторный кардицепс деді. Яғни жаңағы өзінің ғалымдары, айттық қой, өздерінің лабораториясы бар, өзінің ғалымдары бар, өзінің заводы бар, плантация өзінікі, шикізат өзінікі, бәрі өзінікі Лонгрич компания. Ешкімнен еш нәрсе сатып алмайды. Неше 130 мемлекет бұл өнімді ішіп жатыр. Енді бұйырса біздің арқамызда енді СНГ-ға келіп отыр, через Қазақстан ашылады деп. Міне сол себептен сіздерге айтарым, жаңағы бұл кардицепсті ғалымдар жасалған өнім, сондықтан кардицепстен біз уже результат көріп жатырмыз. Біреудің бүйрегі жақсы болыпты. Кардицепс ішкелі дейді, порция мочи, яғни кіші дәретімнің жаңағы ұзақтау, көптеу, яғни адамның денесінен ісігі кетіп өте жақсы. Сосын подагра деген ауру бар ғой, соған өте тамаша. Бүйрек ауыратындарға өте тамаша, өкпе ауыратындарға өте тамаша, бронхиті бар, қазір суық деп қалса, тамақ ұстап қалған болса, ларингит дейміз, фарингит дейміз, сондайға өте тамаша. Даже мен думаю, жаңағы астматиктерге жақсы. Сосын аллергический астма дейміз ғой, соғанда біздің кардицепс өте тамаша. Содан кейін біздің тағы да бір өніміміз бар, НМН деген. Яғни бұл таблетки от старения дейді. Яғни ДНК, на уровне ДНК жұмыс жасайды дейміз ғой. Неге? Себебі ішіндегі жаңағы бұл осындай қазір ғалымдардың шығарған дүниесі нат болады дейді. Енді оны расшифровать етіп отырмайын, бірақ айтайын деп атқаным, жаңағы ең басы конъюнктивные свойства дейміз ғой, мидың жұмыс жасауына жақсы септігін тигізеді біздің НМН. Не айтайын деп отыр едім? Айтайын деп атқанымды ұмытып қалдым деп. Немесе бір бөлмеден бір бөлмеге кіріп, жаңағы не керек еді маған деп тұрамыз ғой. Сол, яғни мидың жұмыс жасауына өте жақсы жұмыс жасайды. Сосын ой өрісін, ой қабілетін, ойлану қабілетін жақсартатын. Вегетососудистая дистония дейміз ғой. Энцефалопатия головного мозга дейміз. Сондайларға НМН өте тамаша дүние. Енді әрине жаңағы біз қартаймаймыз деп айта алмаймыз, но мен айтайын, қартайғанның өзінде әдемі қартайсақ, жаңағындай тың болып қартайсақ, шауып жүріп қартайсақ, әрине нұр үстіне нұр болар еді. Содан кейін біздің өте жақсы жаңағы бүгін сұранысқа ие болып жатқан өнімдердің бірі, мен кеше қарасам, көп адамдар жыланның майынан жаңа кремді алып жатыр екен. Керемет екен деп жатыр, буынға жақсы деп жатыр екен. Жыланның майы деген, массажное масло деген бар, сол буындарға ауырған, тізесі ауырғандарға өте жақсы болып жатыр. Сосын сұранысқа ие болып жатқан бізде қазір мына хондроитин, глюкозамин дейді. Екеуі в тандеме, екеуі бірге, қара қандай рецепт күшті жасалған. Мысал десе, сіз дәрігерге барсаңыз, сізге не жазып береді? Рецепт жазып береді. Егер де ол жақсы рецепт жазып берсе, сіз бір аптаның ішінде жақсы болып қаласыз. Сол сияқты мына хондроитин мен глюкозаминді екеуін бірге жасағанда жаңағы өнімнің ішінде. Сондықтан ол мына жаңағы сіңірге жақсы, буынға жақсы, жаңағы тізенің майына жақсы, су жаңа синевальная жидкость дейміз ғой, соның жоқ болып кетуіне өте жақсы септігін тигізеді. Енді сосын тағы да айта кететін, кардицепс жаман аурудың алдын алады. Жаман аурудан емдейді деп айтпаймын, бірақ жаман аурудың
алдын алады. Сондықтан MN деген дәріні қазір мына 2-1-нің жаңағы мидың жұмыс жасау қабілетін жақсартады. Ең бастысы. Ми деген бұл гаишник қой. Миға қарның ашқаның, шаршағаның, бірден кешірден болған бәрін сигнал беріп тұратын ми. Сол үшін ми жақсы болса, біз жаңағы ойлану қабілеті, активный болуымыз, өмір сүруімізге өте жақсы. Хроническая усталость дейміз ғой, шаршауға да кардицепсте өте тамаша септігін тигізеді. Енді біздің тағы да қандай өнімді айтпадық, облепиховое масло дедік, иә? Ол міндетті түрде бәріміз білеміз, өте жақсы мына асқазан жарасына, язва желудка дейміз ғой, немесе эрозивный гастрит дейміз. Жара болайын деп ашылып кетсе, ол язва болады. Міне сондай эрозивный гастритке өте жақсы. Сосын сыртқы жараға, жаңағы ол капсула ғой, тесіп жіберіп, жағып отырсаңыздар, күйіп қалған жерге немесе бір жерде қандай да бір жараға өте тамаша өнім біздің жаңағы облепиховое масло. Енді бізге енді жай сертификациясын өткенше бізге жақсы өнімдер, 2000-дай өнім келеді, геморройный мазь да келеді, көзге жаңағы көздің жанарын дұрыстайтын карандаш та келеді, порошоктар келеді, шампуньдер келеді. Оның бәрін біз күтудеміз. Компанияның келгені кеше ғана, әлі біз стартап еткен жоқпыз. Бұның әлі предстарттамыз. Старт болған кезінде жаңағы официальный открытие жасаймыз, Құдай қаласа, үлкен қылып бұйыртса. Оған дейін осының өзінде, бір айдың өзінде қанша адамның нәтижесін естіп жатыр. Мен күнде офистамын. Әйтеуір біреудің қуанып айтып жатқанын естіп жатам. Мен осындай жақсы болып қалдым, мен күшті болып қалдым, жаңа менің аяғым қойып қалды деп жатқан бір адам болса, көңіл күйім жақсы болып қалды деп жатыр. Біреулері болса, мен ұйықтайтын болдым деп жатыр. Міне өнімнің сапасы жақсы деп бізге уәде берген еді. Сапасы үшін гарантия берем, қорықпаңыздар деді. Осы уақытқа дейін қанша халық жеп жатыр, біреуінен бір жаман жаңағы жаман екен өнімің деп естіген жоқпын деді, естімейсіздер деді. Сапаға деді, қатты көңіл бөлем деді. Босқа бұл кісінің 185 миллион долларов тұрады екен франшизасы. Яғни Қытай бізге подделка жасай алмайды, басқалар жаңағы бір подвалда отырып жасайтындар бар ғой. Неге? Себебі мына Лонгрич деп жазу үшін 185 миллиард юань төлеп жаңа франшизасын сатып алу керек. Онда кімде ондай ақша бар? Ол бір. Екіншіден, оны біз өздері өйстіп жазаса, ертең бұлар сотта салады. Сол себептен біздің өніміміз, Құдайға шүкір, тек компания Лонгричте болады, ешкім бұны жасай алмайды. Енді өнім туралы осылай.